Салем. Жизнь сетлета на тонах шелздарды номерне шолуш сайтнин станюс назарларыңызда. Бүгін ледоның демалысын, ранының туған күнін, диастың жаңаынын сөз етеміз. Жуырда ғана жанкерлерін жаңа бейнебаянмен қуантқан Лидо енді саяхатқа аттанды. Әнші сүйікті жарымен бірге Мальдив аралдарында демалуда. Бұл жайлы оның инстаграмдағы парақшасына салған суреттерінен байқадық. Енді шие сапарларыңыз сәтті болсын демекпіз. Бүгін Рана Умарова туған күнін тойлауда. Оны алғашқылардың бірі болып, құрбысы Луина өзінің инстаграмдағы парақшасы арқылы құттықтады. Гакку арнасының ұжымы да Умарованы шын жүректен құттықтап, шығармашылық табыстар тілейді. Алматыдағы Гакку дауысы фестивалінде Диасаб Лайв тыңдармандарының назарына жаңа әнін ұсынған болатын. Ол тәтті-тәтті деп аталады. Бүгінде көпшіліктің сұранысы бойынша туындыны Гакку KZ сайтынан тыңдап, әрі жүктей аласыздар. Егер Диастың су жаңа әні көңілдеріңізден шығып жатса, пікірлеріңізбен бөлісе отырыңыздар. Сондай-ақ, Samsung компаниясы да күннен күнге қызықты посттармен таңғалдыруда. Бүгінде Galaxy S8 бен S8 Plus-тың ерекшелігі сөз етілген. Нақтырақ айтсақ, камерасы жақсы кадрларды түсіре алатыны айтылған. Сондықтан да жаңа смартфонды жаңа суреттермен толықтырыңыз. Отандық жұлдыздардағы қандай постымен қызықтырар екен, оны келесі аптада білетін боламыз. Ендіше, бізбен бірге болыңыздар.